страховка. Әр жылдың көктемінде сақтандыру, техникалық құжаттарға ақша төлегенде салықты да қоса төлеймін. Барлығынан құтылып, еркін жүрген жақсы емес пе? Налогты жыл сайын төлеймін, шамамен 7 теңге болады ғой. Әрине, темір тұлпар тізгіндегендердің басым бөлігі салықты уақытында төлеп, еркін жүргенді қалайды. Әйтсе де Шымкент қаласында тіркелген 200 мыңдай автокөлік иелерінің арасында салықтан жалтарып, қашып тығылып жүргендері де жоқ емес. Кейбірінің салық органдарының бетін көрмегеніне 5 жылдан асып кеткен. Шымкент қаласының мемлекеттік кірістер департаменті көлік салығы бойынша қазына алдында қарызға белшесінен батқандардың тізімін шығарды. Тіпті аты жөнін атап берешек сомаларын да көрсеткен. Тізімдегі ең жоғары салықтық берешек сомасы 7 миллион 676 мың 365 теңгені құрайды. Бұл соммаға бір бөлмелі пәтер алуға болады. Ал келесі бір жүргізуші 5 миллион 92 304 теңге көліктік салығын төлемепті. Алдыңғы үштікті 3 миллион 839 мың 749 теңге салықтық берешегі бар азамат түйіндеп тұр. Төлемі жүрген салық төлеушілерге хабарлама жолданады. Хабарламаны алып алғаннан кейін төлемесе, онда жеке сот орындаушыларына құжаттар жолданып, жеке сот орындаушылар арқылы өндіреміз. Ал салықтан жалтарғандар бұған да көнбесе көлік айыппұл тұрағына тоғытылады. Қазірде жыл басынан қозғалтқыш көлемі жоғары, біршама жылдан бері салықтан жалтарып келген 3 автокөлік автотұраққа қойылыпты. Айта кетейік, 3-ші мегаполисте 20 мың шамасындағы көліктің салығы төленбеген. Бұл жалпы темір тұлпарлардың 10% құрайды. Қасым Хабибуллаұлы, Нұрболат Әмірі, Нұрланбек Саидов, Нар Ньюс.